әрдәрің. Құлағыңды, құлағыңды болам. Ал, қалдың. Асықпа, тағы бір шай үші. Кәне, кәне, дұрыс жарайсың. Болды же. Қыздар айнаға қарап сыланған сайын, өздеріне өздері сұлу көрініп мәз болады дейді. Ал мен үші? Түрім болса мұнау. Тым болмаса атымды да келістіріп қой алмапты. Менің атым Қожа. Әрпін өзгертісім көжі боп шығады. Кәдімгі қойыртпа қара көжі. Сонда мен көжі болғаным ба? Егер маза қылатын балылар болса, әкесін танытам. Қожа, сен әлі кетпегенсің бе? Балама ертең мектепке бармайсың ба, кітапсыз қалып қойып жүрме. Кеттім, Әжетай! Шетенді шодыр айтып жіберейін. Нәғіп батырсып тұр десем, қасында жанар тұр екен ғой. Ал онда тәсілді өзгерте қояйық. Қайда бара жатыр екен сұраш? Қожа, қайда бара жатырсың? Мойшаға, кіріңге тұруге. Оқулық алған бұсың? Иә, көрейінші, қолыңды жуып кел. Ой, қайта қарлыға! Ой, көрерсің, бәлем директорға айтам. Ой. Ой,
Қарақ деген ой кісі көбейіп кетіпті. Ал сұрғалар дейсің ба, бармыз? Маған математика мен физика ғана керек. Басқасын адам қаладына кіріптірді. Менде қазақ тілі ғана жоқ. Дәптер бар ма екен? Алып жатыр ғой. Екі қаладан қарама қарсы екі бақшы. Біріншісінің жылдамдығы сағатына 23 км/сағ. Қызық екен. Мына сызық талайы. Ыржүрші. Екі-екіден кіре беріңдер. Тағы біреу. Кіре бер. Жоқ, мен барамын. Сен қайда барасың? Сен менен соң келдің ғой. Мына жұрт кезек күтіп тұр ғой. Жол беріңдер, өтіп кетейін. Кезекке тұр. Мен қанталам. Шын ба? Не білдіргеніңізге рахмет, рахмет. Саған не керек? Жарты күйді қан талам. 39 тиын. Шай бар ма екен? Бар. Қанталғышым, қай класты оқисың өзің? 13-ші класты. Екі жылы оқиды. Аха, 5-ші де ме? Аты жөнің кім? Чингачгук. Тұрышталыңдар балалар. Олай болса, Чингачгук. Мен сенің жаңадан келген класс жетекшің болам. Оқтың ба? Ал енді бара бер. Бәне мені жетсерсің. Баспен алу керек қой, ойым білмейді, ашық ал. Сөйтіктен дос берем екен. Барышын, ән, ән. Жамауыз! Өртен күт, ең мен бірге! Қалай болған күнде де ауыспалы қызыл туды біздің фермер жеңіп алады дедім. Ие, үйде қонақ отыр, қарағым кірме. Өй! Қожатай, сәлемін қайда? Сәлемет боларсыз. Саған не болған? Ештеңе. Міне зай, әкесін аумайды. Кітаптарың түгелденді ме? Түгел. Қареке шөп шабу қашан бітеді, тымзап кетті ғой. Асыққа мен болама, Милатжан, уақыты келгенде бітер. Қиын екен. Жалғызылы әйелге оңай емес, Милатжан. Ер азаматтың керегі осындайда ғой. Сик, сик, сик,
Эй, қара көже, жүзігі бері кел. Кәзі көкесін тамтамыз. Қара бұтқа, немене, қорқасың бәй? Да, қожа, арамзаның алдауына түспе. Сен ешкімнен де қорқпаймын деуші өдің қой. Қожа мақтанша! Қожа мақтанша! Қожа мақтанша! Қожа мақтанша! Қожа мақтанша! О, Сұлтан! Чао, бамбела! Чао! Қарай бір! Ого! Су жаңа ғой? Мен арас. Қайдан алдың? Сіресіп кейініп алыпсың, қайдан жүрсің? Әлемдегі ең биік таудан. Шешін, шомылай. Өй, мұна олай суға ма? Мен тамаша жер таптым, міне. Ал балығы бар ғой, мұнандай. Аудаймыз ба? Орғай жа. Ескі дерменнен әрі, тоғайда. Оу! Жаяуды ойлайсың ба? Сен Сұлтанды білмей жүр өкесі. Кәрі, кеттік бе? Мамам жібермейді. Мамасының бабасы. Әне, маман кетті, жүгір соңына. Чао. Қаратай біздің өз ағамыз. Қарабалық, қарабалық! Ақмалық, жүріңдер, жүріңдер! Барға барып кіріңдер, ақылды менің балықтарым! Қайнайсыңдар қазанда, шыжисыңдар жалында! Ақылды балық қашан байып қаныңа көнеді, айдағанға жүреді. Дәр кәне, әне кәне жүріңдер, ана отырған қожаның құрсағына кіріңдер. Құрған басынан да... Айда, айда, айда! Жүріңдер кәне жүріңдер, жүріңдер кәне жүріңдер. Келді, келді, келді бабы, келді! Ура! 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 Келді, сағылшы шайынып отырасың бұл үйістіп, болсаңшы, күн батып кетті ғой. Ас жесең, асық бай жедеген молда сүйт өтіра өзі, сүйекке қақылы білген. Ертең оқуға баруың керек, үйге жеткенші 25 шақырым, біз барғаншы түн болады. Мені қанат тұтылып барма, 25 шақырым жердігін сөз бүкін. Шуу десек, үйді қаламыз. Ал жарай, ыдысты жуу жинада тез атертті. Ура! Таң қалам саған, бұл аялған дөзің, ақыл сияқсың.
бірақ өз байдаңды білмейсің. Мектеп саған не керек ия? Тасты оқуды лақтырып, жалғанды жалпағынан басып жүрмейміз бе? Хо-хо, мама мені өлтірсін сосын. Әй, қойш, адам өлтіру оңай ғой дейсің. Былтыр мына мен оқу тастағанда, әкем ашуланып, жүгеме тартып қалды. Сонда қайттың деп, суға кетіп өлем деп айғай сап жылап, өзіңе қарай жүгірді. Әкем қуып келеді. Ұстап алғаннан кейін жылағанын көрсең, аймалап құшақтап, айналай қужалғыз, оқымасаң оқыма тірі бол деп жоқ. Ал біздің үйге мектептің директоры келгенде, әкемнің өзі жауап берді. Баламның басы ауырады, енді оқи алмайды деп. Мен болсам қалтырап жатырмын. Артистсің, Сұлтан, оңбайға дейін артистсің. Ап кетті, ап кетті, ұстандар, ұстандар! Бүттенді, құрыдым. Апарып қой. Ей, қажет болса өзің апарып қой. Жа, жа. Қайда жоғалып кетті? Шешең іздеп жүр. Әжең дал болып жылап отыр. Сен іздеп табанымыздан таусылып, бармаған жеріміз жоқ. Ұят қайда, а? Отыр. Сәлеметсіңдер ма? Отырыңдар. Кезекшігім, бүгін сабаққа келмегендер бар ма? Бүгін балалардың барлығы да түгел. Қадыров та келген. Қадыров? Сенімен біз таныс емес бізбе. Кеше неге сабаққа келмедің? Кел алмадым. Неге кел алмадым? Диірменге барып едім. Тыныш! Диірменге немен іздеп бардың? Балық ұстауға. Тыныш балалар! Оқу басталған күннен бүйтесің. Қадамың жақсы екен. Отыр. Ол үйіне де қонған жоқ. Отыр жантас. Ой, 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 кнопка, божанымсы. Қадыров, сен бе? Мен? Шық қыластан. Мяу!
Естеріңде болсын, балалар. Егер тәртіп бұзатын болсаңдар, менен жақсылық көрмейсіңдер. Алмаспыз. Ол мені түсінбейді. Өй, жарғы оңылған жарғын аттай нағып салбырап тұрсың, әй! Әй, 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 әй! Ал сабақ қайда? Сабақ класта қалды. Сабақ класта, сен мұнда! Қызық екен, ой бұрмау! Ол деген өте үлгілі тәртіпті оқушы болған. Қарыш өзің жүзінен от жанып тұр. Сұлу кісі екен. Еркекке сұлулықтың қажеті жоқ, ақыл керек. Ал сен барып тұрған ақымақсың. Қожа Қараш, жантас қандай тамаша кітап әкелді? Космос корабльінің қыраны. Жантас, бір минутқа шықшы. Шығатын шаруам жоқ. Айтатын сөзің бар ма еді? Шаруам бар. Құпия болса мен шыға тұрам. Ешқандай да шаруасы жоқ, алдайды. Одан да мынаны көрейік. Қорқасың ба? Міне ракета кабинасында тұр. Ой, түймелері қандай көп? Дегенмен қорқынышты шығар? Түгіде жоқ. Көп ұзамай космонавтарда қарапайым ұшқыштарда көп болады. Ал мынау не? Бұл құш жолы. Мұналар қандай әдемі? Бұл қызыл алаңдағы парад. Жантас! Жантас! Ой! Байқаны бапай қайтам! Ой, жек сұрым қожа, сотқар, нағыз тәртіпсіздің өзісім. Үндеме құтылғын келеме? Мұның дұрыс емес. Тілің жоқ па? Бар. Онда неге үндемейсің? Айтатын несі бар? Байқамай қалдым. Өтірікті де байқамай айтарсың. Сіз әлі осындамысыз? Оспан Рахманович, сенсеңіз не істерімді білмейм. Үндемейді. Үндемей ме? Онда кесіне тапқан ғой. Ода үндемейдім. Сіз білесіз бе, Қадиша? Мұның әкесі екеміз дос болатынбыз. Соғыста да бір зводта бірге болдық. Көз алдында қатты жараланды. 10 жыл бойы кеудесінде оқ жүрсе де сыр берген жоқ. Өте бір қажырлы, еңбекқор, адал азамат еді. Бәрімізді сол үшін оны қастерлейтінбіз. Сөйтіп сен қожа, үндемейсің бе? Айтатын сөзің жоқ қой сен. Онда бара ғой. Бар. Оспан аға, бұдан бұлай үйтпейін. Кешіріңіздерші. Қалай, кешіреміз бе? Жарайды. Бір жолға кешірсек, кешірейік. Бара бір. Thank you.
Sen üçün neydi bolsa da daim ekenimdi bilmeysin au janar. Tap qazır nağız qabağan ittin qasından öttüsü mısıq bolıp miyaulap öte şıqam. Qapbaq tügül talasın meyle, özüme de sol gerek. Керек болса тауып берем. Ал кереги? Жок, басқа жолу кірермін. Қолыңда бірдеме бар ма? Ештеңе жоқ міне. Жүр, кіре бер. Мен жалғыз отырмын. Екеуміз дой ойнайық. Жарайды. Алды мені өзің жүр. Мен артта жүрем. Қарай көр, сыпайсың өзің. Өткенде сен ренжіп қалдың ба? Жантас қатқан сия саған шашырап кетті. Бәріне жантас шексірің кінәлі. Сен осы жантасты неге жек көресің? Ол өте сыпайы тәртіпті бала. Қайдағы? Сыпай боп көрінген мен. Барып тұрған арамза. Арамза? Жанар, жүрісіңді қайтып ал, әйтпесе бір тасыңды жеп қоям. Же ғой. Ұтылдың, ұтылдың, ұтылдың. Әлі ұтылған жоқпын. Ал енді сақтан. Ота бастаймын. Ұтпасаң айтасың? Онда дүниедегі нағыз мақтаншақтың өзі болайын. Дүниедегі нағыз мақтаншақтың өзі боласың. Мүмкін болмаспын. Боласың. Бола қоймаспын. Міне қараш ұтылдың. Мен ұтылдым ба? Ұтылдың. Ұтылған сенсің. Ұтылдың. Ойынды бұзғаның ұтылғаның. Ұтылдың. Мақтаншақ қожа. Дойбының халықаралық ережесі бойынша. Мақтаншақ қожа. Мақтаншақ, мақтаншақ, мақтаншақ. Мақтаншақ қожа. Өзің мақтаншақсың. Жек сұрын. Шық біздің үйден. Жарайды, кетем. Шық деймін. Бәрі бір сенің дұрыс емес. Кет, енді қайтып келуші болма біздің үйге. Thank you.
Құдай, құлғынды мен. Сен бүгін мектепке бармайдын бедің жаным ау. Мұссығы неге ертері қоятып жібермедің бірінші сабақ Рахманов ағайдыкі? Рахманов, Рахманов, Рахманов кім сонша? Құдай ма жоғалды Мұхаммед пайғамбар ма? Онес қайдағы бір Рахман, Рахман деп шыға келді. Алла сақта. Шығармайтын жоқ мұның. Жей қой. Іш, айран ұттап жібер. Қайда кеттің? Түкшпедің қой. Қожа, қожа тай бас киіміңді кей. Қожа тай бас киіміңді кей деймін. Жазбастан бұрын алды мен? Кешігіп қала жаздаппын. Қалстығың түзе. Аузыңды сүрт. Отыр. Былай балалар. Жазбастан бұрын алды мен жақсылап ойланып алыңдар. Әрине, әр қайсыңның армандарын көп, соның ең негіздісін, ең бастысын таңдап жазыңдар. Тарт кітабыңды, қарап отқа. Бұл тек шығарма үшін ғана емес, бүкіл өмірлерің үшін қажет болады. Тарт дейім кітабыңды. Оспанаға қожа соқтығып отыр. Қадыров. Қал қала бапты. Біреу көшірек деп қорқады, өзім шылы арамыза. Жантас, ал кітабыңды. Сен біреу көшір олады деп ойлайсың ба? Әргім өз арманын жазады ғой. Арманымның бәрін жазар болсам, дәптерге сыймас еді. Оған ешкім сенеді қоймас. Сенсе де кім? Рахманов ағай ғана сенер. Ол бәрін де біле. Жұрттың бәрінің жан дүниесін түсінеді. Шіркінай, барлық адам баласы осын болса, өмір тіпті тамаша болар еді. Бауырында ақ бұлттары қалықтаған, биік тауларды жақсы көреді. Тап-таза жаңа жауған ақ шақанды да, шыңылтыр аязды да жақсы көреді. Дегенмен бәрінен жақсы көретінім көптен мезгіл. Бұзауым, жаным, тыңдаш. Мен сені үйге қарай қойын, сен жанардың үйіне қарай қаш. Ол мені бірден ақ түсінді. Ой, мынау бұзау кімдікі? Сенікі ме? Ие, нағыз ақымақ бұзау үйге жүрмей осылай қарай қашады. Қандай әдемі? Әппақ бұзау екен. Менің түсім сынып қал. Қанеке? Аурамы? Жоқ, әжем ғана жылады.
Жыламайтын әже жоқ. Ал жарайды, біз кеттік. Сау бол. Мен саған қожа көптен бір айтайын деп жүрем. Дой бойнағанда қателік менен бол. Жоқ, мен қой отылған. Бұдан бұлай дой бойнамайықшы. Жарай. Жылт едет. Дәмі көресің бе? Есім дұрыс ба? Өте дәмді қамбе. Мен енді сенің маңайыңа жақын жоламаймын. Опра! Сиқыршы. Мен тіпті қолымды кигізуге қорқам. Онда үйірмеде мұнымен қалай жұмыс істейсің. Қорқсаң қуып жібереді. Сен ұстап әкет бересің? Жарайды. Нөсірден соң осылай болады. Сүйемін көктем найзағайын мен, салғанда ойнақ көк жүзін тіліп, ерсе бишік шартылдап кеп, кеткенде бейне көк аспан сынып. Сілкігендей бір айнала түгел, иқтап жаңбыр моншақ бүркеді, мөлдір тамшылар тамызып жерге, күн кірпігін сүртеді. Сарқырап ағып таудың тасқыны, орманда құстар әсем ән салып, тау менен орман қосылып бірге, табиғат тойын жатыр қарсы алып. Айтасыңдар ма жоқ па? Кімді емістеген? Жарайт. Онда сабақтан кейін? Бәрін қаласың. Жүргізе беріңіз. Отырыңдар. Сен неге отырмайсың, Қадыров? Мен едім. Бақа салған. Милатжан, жай шығып әлде ауырып келдің бе? Ауырмасыңа қоятын беді. Қожаның не істегенін естіген шығарсың. Мектеп директоры шақырды. Ой, сонша не білдіріпті? Өрт қойып күстонаған жоқ. Бір тентектік жасағанды? Асықпа бір күн, ода болар. Бала болғасын ойнамай тұратын бет. Өздерінің тәртіптері де қызық. Тарбаңдаған әл бақасы құрғыр, тарбаңдап барып сөмкі көзі кіріп кеткен шығар, оған қожа кінәлі мекен? Өй! Екінің бірі біздің қожа тай сияқты жақсы оқушы бола бермес. Олар соны ескермес деймісің? Солай емес пе? Сабырбек марқұм оның жасында болдан таяқпен басқа бір сан қашып кеткен болатындың. Ал ер жетіп әйел алғансың, қандай жақсы азамат болып кетті. Олай болса қожаның әйел алғанын күтеміз ғой. Баланың аты бала, тентек болмай тұрмайды. Қаратай дұрыс айтыпты. Ер азаматсыз қиын екен. Осы бір қаратайдан ақ құтылмады ғой.
күні бойы қайдаған қырып жүрсің. Шешеңді таудан шақырып алды. Кейіп отыр. Көңілін аулап сөйлесі. Жүрегі нашар екенін білесің ғой. Мама. Мама. Мама, дай. Еш қашанда сені мұндай болады деп ойлаған жоқ. Күннен күнге бұзақы соққар боп барасың. Бүйте бірсең жүрген жерім өшіп шықпай. Не істерім білмеймін қожа. Мүмкін саған оқудың қажеті жоқ болар. Мама, мен енді қоям, қоям. Осы ауылдағы ең жуас, ең үлгілі баланың бірі болам. Ант етем, енді әр қой аузын шөп алатын болсам, оңбай кетейін. Осы айтқанымда тұрмайтын болсам, мені жер жұтып кетсін. Отыра-тұра, Сарама, қажет басыңын шақырады. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Қайсың, әй? Мен ата. Сен атамысың? Жоқ, атам мен. Мен білсем, сен қожасың. Маған қонаққа келдің бе? Жарайсың. Жақынырға отыр, шай ішейік. Рахмет. Петсоветке келдім. Онда не шаруаң бар еді? Қараймыз дейді. Ә, мұғалім етті қоятын шығар, ә? Директор еттік. Директор де? О, кепті жақсы, жарайсың, директорым, жарайсың. Онда жалақың да көбейді. Шашынғандай жақсы. Қайрат декен. Марқұм әкенің шашы да тап осында еді. Сіз менің әкемді білесіз бе? Балам, ол күсіні білмейтін адам бар ма? Я, әкеңнің керемет қарагер аты болған. Ат емес, түлділ. Сол атты бір күні мына мен әкеңнен сұрап мініп жүредім. Суға кетіріп, өлтіріп алдым. Егер оның орнында басқа біреу болғанда, құнын төлетіп алатын еді. Ал қадір марқұм болса, керемет жомар деді. Сондағы бар айтқаны, әдейі өлтірген жоқсыз ғой, ажалға амал бар ма деді де қойды. Міне, сенің әкең осындай бір ақ көңіл жақсы кіседі. Сенің оқың келмейді дейді ғой. Келеді. Қаттырақ сөйле. Бері жақынырақ тұр. Ал, сөйле. Мен тұрсам. Оны қалай түсінуге болады? Қайдам, үштік бағам жоқ. Шынында да үштік бағасы жоқ па? Иә, оқу жағы жақсы. Сен түзелем деп қанша рет уәде бердің. Ал, сөйле. Талай рет. Соның бәрі алдау болғаны ғой. Алдағам жоқ. Түзелейін десем де қисыны келмей қалады. Әлде бөгет болып, бұзақы бол деп, айдап салып жүрген біреулер бар ма? Жоқ, қайда жақсы бол дейтіндер көп. Олай болса не себепті мұғалімнің сөмкесіне бақа салып қойдым? Бақа секіріп шыға келгенде қызық болар деп ойладым. Қызықты тапқан екенсің. Күлетін не бар оған? Бақаның тарбаңдағаны да қызық болып па? Ол өз алдына басқа мәселе. Бұл қылығыңа ұялмайсың ба? Ұялам. Сұрақ бар ма? Жоқ. Жоқ. Түсінікті. Есік алдына шығып, күте тұр.
Жатсам тұрсам ойлайтының бір өзің балам. Түз өлім деп жұрт алдында өдіңді бердің. Тұрысып көренді. Маматай алтыным, бұл үйгі еркектің керегі жоқ. Аны оң бағын қаратайға күйеуге шықпаш. Оны кім айтты ақымағым ау? Қаратайға күйеуге шығам дедім бе? Ол бізге неге келе береді? Неге сен ылғи мотоциклмен алып жүреді? Не себепті мен үйге кіріп келгенде жым бола қалады? Жабық кеңесті ашық деп жарелеймін. Күн тәртібіндегі мәселе біре уақ. Тәртіпті оқушы болу үшін қожаның не істеуі керек? Ал, сөйле, батыр. Тұр! Отыр. Кіммен сөйлесіп отырсың? Бүкітші сымай тұра тұр әже. Жабық кеңес өткізіп отырмын. Оша саған. Өзіңмен өзің не сөйлесіп отырсың? Не қылған адамсыз әже, мен кеңес өткізіп отырмын. Оте маңызды мәселесің қатасыңызға болмайды ол құпия. Бірдеңеден шошыдың бәлді, айтшы жарығым. Бісміля деш, бісміля деш. Бісміля, бісміля, бісміля. Аяғасына не болып қалды қарашығым, айтшы жарығым. Бармышы жарығым, болды деймін. Жас. Не деп жасам? Жаз, ертеңнің бастап тентек болып бірде бір баламен төбелеспеймін. Егер өз дейсіші, онда қойды. Әйтпесе, көкіңді таңтам де. Ал егер қоймасашы? Егер, бұл мәселе осымен бітеді. Екінші мәселеге көшеміз. Жаман сөздер айтпайсың, сайтан, есуас, кеші, ақмақ секілді. Оның орнына жарамайды, мұның тәртіпсіздік, ұят болады деген сөздер айту керек. Тәртіпсіздік істесең, өзіңді өзің жазалайсың. Қалай? Қалай? Оны кезінде көрерміз. Шешім бір ауылдан қабылданды. Бітті. Арманға жетелеу керек. Бұл балалар үшін ауымен нандай қажет. Бірақ мұның бәрі оңа емес, Қадиша. Өте қиын. Еңбек қызық, еңбек арман, еңбек баулит, бұның бәрі де әдемі сөздер ғана. Оныншы бітіріп жігері тасып сауыншы болып жүр дегенді газеттерден оқып жүрміз. Шынымды айтсам, өз басым оған сенбейм. Сонда неге сенесіз? Сіз мені кері тартпа біреу деп ойлап қалмаңыз. Мен сенем. Оқушыларым келешекте инженер де, артист де, ғалым да болады. Солай ма? Солай. Сонда сіз оларды жаман инженер, дарынсыз артист, көк жасы ғалым білетіп қорықпайсыз ба? Соның бәрі еңбекті сүйуге үйретпегендігімізден болады. Сонда сіздің ше? Мұна мен... Шо-шо, Қадиша, мүмкін мұна мен шығармын. Кіре бер. Кіруге бола ма? Кір, Қадыров. Сәлеметсіз ба, апай. Сәлеметсіз ба, ағай. Сәлеметсіз. Бір өтінішім бар, мені шөп жинауға жіберсеңіздер екен. Себеп, Оспан ағаң мен қойғыр қуға бармайтын бедім. Оны білем. Бірақ шөп жинауға барғым келеді. Қадиша апай өтінем сізден. Қой қырғыға неге бармайсың? Құпия болмаса ай? Құпия емес. Менің жаңа адам болғым келеді. Сіз ағай, сіз апай. Бұдан бұлай маған ешқашан ренжімейтін боласыздар. Ал жарек. Жантас да қырықтыққа барады. Сол үшін мен онда бармасам. Жантастың не қатысы бар? Әбден түзеліп болғанымша, Жантаспен бір топты болғым келмейді. Көптен көп өтінем. Бұл мен үшін аса қажет. Сүйдіңіздерші. Бәрі бір ғой. Өтінішін қабыл алса қалай болады? Шөбіне қырықтығыне бәрі біреміз бе? Жарайды. Сенің орныңа қырықтыққа азат барады. Таудай рахмет. Сау болыңыз апай. Сау болыңыз ағай. Сау бол. Сау бол.
Осы қожаның қандай бала екенін түсіну қиын. Кейде заң келгенде мектептен қуып шыққын келеді. Ал кейде одан үлгі ешкім жоқ. Әйтеуір бір жақсысы Султанға жоламайтын болды. Сау болыңыз. Ескі жараның аузын аштыңыз, Султан. Оқушы деген қабемеш не болса соны сыйғыза береді. Ол шам шырақ тек жаға білу керек. Мен Султанның шырағын жаға алмадым. Бұны өзіме еш қашынды кешірмеймін. Қожаның шырағын жақтыңыз ба? Шабуға бармайдым бедік. Мамам солай істеп. Ол өзі де қырықтыққа баратын болды. Өзімнің қасында бірге жүресің дейді. Жарайды, онда мен қазір. Немене не боп қалды? Мен айынып қалдым. Тұрын қараш. Қырықтыққа барайыншы. Жуынып киініп кел. Ойланып келдім. Қырықтыққа барғым келеді. Тойдым сенен қадырып. Қылтың сылтыңын көбейіп кетті. Біресе барам дейсің, біресе бармайым дейсің. Қылтың сылтың емес. Олай емес пе? Әлде сен әдей істейсің бе? Не мәжбүрлік пе? Әр нәрсенің шегі бар қадырып. Бар еңі таңертен кешікпей сағат 9-да мектепке жиналасыңдар. Олай болса, мен мүлде бармаймын. Онда келесі класқа көшпесің. Мейлі көшпесем, көшпейін. Yeah.
ağabam beni. Münağa ne oldu? Tanımay kaldın mı? Haa, ökbeledim de. Kajet bolsa münağ degen attabam, özün tanda. Kerek mi? Kapmına naya. Ömürlük dost bulayık, ölsek ekimiz, bir gölemiz. Sene kıldım sözüne. Sen bilsin be? Kara. Mınav o şak, mınav ot. Kim antı bussa, otka güyet. Jarey be? Al jarayt. Мен енді нағыз жігіт болдың. Тарттық көк жайлауға. Қойшылардың үлкен той болғалы жатыр. Сол тойға барамыз. Toyval, sultan men jürsen ölmeysin. Тартпайсың ба? Тартқан емеспін. Үйрен, шылым шеге білмесең, қалай жігіт боласың? Тетенің дишіңе қарай, тартышыңе қарай! Ай! Ой, қайран қара көже. Том құрмаса көк жайлауға жетіп қаласың еді. Өлсең соңда өл. Енді міне, жол шыбай барасамыңды мен көтеретін болдым. Кәне, батыр жігітім, бау кеспен кеттік. Бұл кімнің үйі? Жұмағылдікі. Жасай берсін жұмағыл. Не жұмыс дейді? Қой баған. Қойлары көбейе берсін. Шешің үйде ме? Үйде жоқ, фермаға кетті. Солай де. Үйде қымыз бар шығар, ә? Сенің атың кім? Дәулет. Жақсат екен. Әдемат. Менің датым дәулет. Мұндай аты жақсы адам. Әсте өтірге айтпай. Қымыз бар ғой, ә? Бар. Тамаша. Үйге кірейік, қожайын. Әхеу! Қожа, жүр! Үйесі ренжіп жүрмесін. Жәр, жәр, жәр. Дәмнен үлкен емеспіз ғой. Бәрекел,
Сен өзің жомарт екенсің. Пел ниетің ризамыз. Міне, мынаған кәмпит алып жей ғой. Бұл ақшаға ине сатып алуға бола ма? Мама, Матвет ине таусылық қалды деп. Оо, бұл ақшаға мыңда бір ине сатып алуға болады. Үлкен қазан, шешеңі су жаңа орамал, әкеңі мылтық келеді. Ет жесіндер ме? Әкеле бір, бәрін әкел. Қож екем, төр өші көсіліп де малатын болдық. Тағы ақша бересің бе? Не? Тағы ақша бересің бе? Ой, сөз бекен! Ақшаны төбіңнен жаңбырша жауғызамын. Оп! Самал бұлақ балдайдарың, салқын самал баурайларың, саялаған деу туған жер, сағындырған саржайлауым. Бір керемет көрістейін бе? Әлі! Оп! Не, жым құрғандысың? Айтасың ау, уақыт шалдың. Тойдан соң есіне қайырып берем. Әй, балалар, сіріңкелерің бар ма? Жоқ, ағай, жоқ! Неге өтірге айтасың? Бар! Байлансын нең бар ей? Ассалаумағалейкум, ағай! Сәлеметсіз бе? Амансыңдар ма? Сіріңкелеріңнен бес алты алып берсеңдер. Бәрін алыңыз. Рахмет, өр көнімесін. Қай қалқоздың балалары боласыңдар? Калинеміз, қош болыңыз. Қош болыңдар. Калинен не? Қалқоздың атын неге отырып айттың? Әй! Нағыз су айт екенсің. Пүй, өзіңде титтей еш жоқ екен. Оны кім екен білесің бе? Жұмағыл! Сәрің
Кәне, бізді көресейік. Сен жығыл, мен өтірік жыққан болайын. Бәйгені бөліп аламыз, жәрей ме? Кетші. Бізді мұнды ешкім танымайды, неден қорқасын? Мейл ол, мен ақ жығылайын, жәрей ме? Сен жыққан боласың. Бәйгені бірақ бөліп аламыз. Тағыда күресетіндер бар ма? Әне, шығыңдар ортаға! Біз шығамыз! Ай, мынау балыма соқталдай жігіт емес бі! Ай, кішкентай баламен қалай! Өй, күшеті ұстанмайды деген жығылса келіп өзіне шығамайды! Апте, өйін жүгін еме! Апте, мен! Әне! Құйбай әу, анау сені қожаң қолында не ғып жұр? Әйт болға жұр! Айшан! Ай, көрме! Жығыл енді болды! Айшан! Өзің жығыл! Жұр сонда сен бейді ғой! Ай, көрме! Жығылмаймын! Солай ма, ендеше өзі болың өзіңе! Әне, палуан! Тоқтандар! Тоқтандар! Құтықтаймын сені қожа берген қадырым. Тоқтандар! Ұрыға бәйге бермендер, ол ұрлықшы! Жіберіңіз мені! Не істедім де оң қараш, басымды тағып алайын болса, бет бақпайбыз. Баланды алдаған кім? Елтірін ұрлаған кім? Өй, сен шатастырып жүрсің мынау қадырдың баласы ғой, сен айтқан... Жіберіңіз баланы, жіберіңіз деймін, өзім сөйлесем мұнымен. Қожа берген, алғаның рас па? Яттағы. Қайдан ғана ұрындым. Әбді масқара болдым ау. Рахмановқа не дейім енді? Ай, байқыс мамам, ай. Ойлай-ойлай басым қатты. Не істерімді білмейін бұл балаға. Айналайын қаратай, ақылымды айтшы. Ақыл айтып жетістірер, кісімсіп. Қымбатты мейлатжан, ер азамат керек қойдыр. Көк ала қойдай қып сойдым, оны мен адам боламын. Ұрарын ұрсаң да аяйсың. Қымбатты Милатжан, мен сізге талай рет айттым. Тағы айтарым сол. Үй болған соң ер азамат керек қой. Екеумізде жарылған жаңғақтай жарталмамыз. Екі жарты бір бүтін болсақ, қалай дейсің? Кешіріңіз, балам мер жетіп келеді, оны ренжіткім келмейді, болмайды. Бұл туралы енді айтпаңыз, өтінем сізден. Кешіріңіз, мен жұмысыма барайын. Милат, Милатжан. Бүйтіп жүргенше, өлген артық, қарада тұр, өлемді қалам, осылардың ызасына. Ал өлдім. Қош болыңдар бәрінде.
Келші қожа, тұра ғой сүйкімді баламыз. Кешір мені қожа, кешіре көр. Саған міне балдай тәтті қымыз әкелдім. Семіз марқа келдім. Қарагүл елтірісінде саған сыйға тартамын. Кешір мені қожа, мен сені түсінбеппін. Кешір, менің кінәм жоқ. Сен не, өлмекпісің, а? Мен енді кіммен дос боламын, а? Тым болмаса, бір ауыз бірдеңе десеңші. Жалғыз досыңмен ғой. Өлген адам сөйлемейді. Неғы жатырсың? Бері шық біч? Жоқ алармын. Әй, көже! Айрылмас дос болам деп ант бергенің қайда? Сатық беттің, ант тұрсын. Енді менің басқан ізімді де көрмейсің, бұлық мұран. Міне мұна ұшылым үшін, қымыз үшін, елтір үшін, бәрі үшін, бәрі үшін, бәрі үшін, бәрі үшін, жүрін қаққан ба? Елтір нәлді қашан қайырған? Саған не болды, Сұлтан? Бір жапырағынан бар ма, бер? Тәңіртіңнен нәр татқам жоқ. Кел, батыр. Қайдан жүрсің, мұна сұйқым не? Әкем мені үйден қуып жіберді. Не үшін? Қаңғы бас, аран тамақсың деп. Шешіндіріп тұрдай жалаңаш, үйден қуып шықты. Тағы да суға кетіп өлем деп қорқытпадың ба? Қорқыттым, шап беріп шашымнан ұстап алып, өзенге сүйреп әкеліп. Ал өле қалағып, иттің баласы демесі бірінсі, әрең қашып қатырдым. Енді не істейсің? Енді қойым, жылқы бақсам ба дейін. Жалғанды жалпағынан басқан, бау кеспе болым дебен қой. Әй! Жалаңа шүріп батыр болғанша, мал бағып тоқ жүрген әрі. Әртісің қой, Сұлтан, оңбай кетейін әртісің. Жақ қойды ма, жас бала емес өзігін әлі. Оны қамау керек, сонда түзіреді. Қойда ұрып ба. Әуелі тек серіп анығына жетейік, содан кейін жазалау керек. Жазалайтын түкті жоқ, біз сот емеспіз, біз пионерлеріміз. Пионер адал болу керек, білесің бе? Қожа сотқа ұрлық қылды,
бүкіл класқа мектеп атына кір келтірді. Біз оған шыдауымыз керек пе? Тыныш, тыныш, тыныштаңдар, балалар, тыныштаңдар, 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 балалар, тыныштаңдар. Сәлеметсіңдер ме, балалар? Сәлеметсіңдер. Бүгілме жүргізе беріңдер. Қане, кім сөйлейді? Ешкім сөйлемей ме? Қадырып өзін айтар екен. Тыңдап көрей қандай қорытынды шығарған. Қолмен істегенді мойынмен көтеру керек. Енді көр ол істемейм. Көрдің бе, Қадырып? Сенің сөзіңе достарың күліп отыр. Мүмкін сен кінәлі емес шығарсың, басқа біреу болса. Жасырмай айт. Біреудің көлеңкесінде жүру біз пионерлер үшін ұят. Сабақтан қашқан кім? Қожа. Сөмкеге бақа салып қойған кім? Қожа. Тәжірибе жұмысына бармаған тағы да қожа. Сұлтан Шопанның баласын алдағанда қожа қайда болды? Қойшының елдерісін ұрлағанда қожа қайда болды? Сонда қайда болды қожа? Сөз берші, сөйле. Бір қарын майды, бір құмалақ шүртеді. Бізді шүртіп жүрген қожа. Қожаның бұзақы кенін бүкіл ауыл біледі. Мыналар, бұзақы қожамен бір класты оқиды деген жұрттың көзге шыққан көрін келмейді мен. Шамшырағыңыз жанға шығар. Ал енді балалар, ерік өздеріңде. Қалай шешіңіздерді ерікті өздеріңе бердік. Әне дауысқа салайық. Қожа далаға шыға тұрсын. Әйтпесе кейбіреулер одан қорқады. Шынында да осы отырған сендерің араларыңда шындықты көзге айтудан қорқатын жасқан шақтар бар ма? Жоқ! Онда жантасты көтіріп? Оның өтірік айта! Ол деген әзәзіл емес пе? Тыныш! Тыныш! Тыныштадыңдар! Ой, шуылдайсыңдар ау сендерде! Жаңа ғана қожа жаман деп шуылдадыңдар. Енді жанда жаман дейсіңдер. Сонда класта екі ақ жаман адам бар екен ғой. Әзәзіл жантас, бұзық қожа. Қалған 30-дарыңа алтын. Сол 30 жақсының екі жаман түзетуге әлі келмей ме? Қожа соншаңа бұзақ емес. Қаншама тұрысып тыныш жүрейін десе де, кейде байқамай қалады. Оның тысы шен. Сендер күресіңдер. Оланы есік алдында жалғыз тұр. Күтіп тұр. Бұл күлк емес қой. Жанар, қойсыңыз, қой енді. Тұрыс айтасың, Жанар, күлетін семес. Ал қожаны мектептен шығаралық. Ол басқа мектепке барсын. Онда оның адам болуына көмектесетін жақсы жолдас. Абзал оқытушы табылды делік. Сонда біз жолдастарына тәрбие бере алмайды. Дәрменсіз болып қала берелік. Ал кәне, қошын қол көтерелік. Көдеріңдер. Кім деген қожа берген Қадыровты мектептен шығару туралы мәселе педсоветтің алдына қойылсын десе, қолдарын көтерсін. Қарсы бар ма? Қалыс қалушы бар ма? Мұналар не айтып жатыр екен? Бір сөзін естісем бұйырмасын. Директор, қолын сермейді. Бұзақыны мектептің қуу керек деп жатқан болар. Күледі өзде. Біреуді өлтіріп жатып күледі.
Байқанова аянып қалмас. Тәртіпсіз қожа берген Қадыровтың кластан көзі құрса, жер кеңіп жетсер. Рахманов үндемей отыр. Оның да маған жаны ашымағаныма. Маман, байғысым, азабымды тарттау. Жасаған қожа ғой. Кешіріңіздер, мен байқамай қалдым. Енді ғар бүйтпейім. Жан ашығын кім болды екен? Әйтеуір мектептен қуған жоқ. Демек сенген ғой. Енді қалайда сенімдерін ақтармын. Бұл шынам. Кеттік балық аулауға, мен тамаша жер таптым, мені ал балығы бар ғой, мұнан да аяу!